Mercedes-Benz Sprinter Delfin грузовой, көріп тұрғаныңыздардай. Жылы 2009, объемы 2.2 турбо. Капталынан көрінші. Мынаки бұл грузовой отсек жағы ішігенен. $11,000 дедіңіз, а? Пробегі қанша екен білмедіңіз бе? Пробегі 410,000 километр. Германиядан келген, свежий. Дағы Mercedes-Benz Sprinter Delfin. Бұл жүргінші ташағанға лайық таштырып жасалған. Жылы 2008, объемы 2.9, Супер Макси, 20 орындыққа, телефон номерлері. Басы $16,500 деп атады, есе. Mercedes-Benz Sprinter Delfin. Жүргінші ташағанға лайық таштырылып жасалып тұр. Бұл айырмасы двухскатный екен. Двухскатный. Азыр бір ішін көрсетіп берейін. Ішкі салон. Сұмыла. Жақшы. Бұл атайын өзі жүргіншіге лайық таштырылған креслолар. Мынандай подлокотник, заводской екен, тура айтас. Германиядан келді ғой? Бар жоқ, комплект. Ооба, ес айтқандар, ұққаныңыздардай, мынандай ремень безопасности дағы, өзінде әрбір сиденияда бар екен комплект. Жасалғалары да басқаша, көріп отырсыздар. Біздікілер басқаша жасалады. Моторы 2.7 дейді, пассажирский. Неме, пробегі қанша болды атады кенеке? Білмедіңіз бе? 2007 жылды, пробегі есте есте жоқ деп атады. Мына көріп отырсыздар, 6 ступка екен механикада. Коробка. 23 орын екен. Анан азыр қапталын көрсетіп берем. Арқасында фаркоптағы бар екен. Кондиционер барлығы тең істейді дейді. Автономный. Басы $15,500 деп атады ес. Дағы Mercedes-Benz Sprinter Delfin. Бұл дағы жүргінші ташағанға лайық таштырылып жасалып тұр. Бұлардың мынандай обвестері де бар екен. Бамперлерінде мынандай противотуманкасы мен кондиционер бар да. 2007 TDI деп, объемы 2.9, бағасы $14,600 деп жазылып тұрады қағазында. Бұл қапталдан көрінші. Қапталда хром защитниктер қойылып тұр. Бұл ішкі салонында қайырлалық. Мынандай монитор қойылған. Тағы бір чоң мынандай монитор, телевизор. Ішкі жасалғалары. Бұл арқа жақтан көрініші. Басы қағазы жазылғандай, тағы бір жолға айтталап қой өрейін. $14,600 деп тұрады. Mercedes-Benz Sprinter грузовой будка. Холодильник жоқ екен бірақ.
жылы 1999, объемы 2.9 ТД деп жазып койуп тур. Баасы 6500 доллар. Мына ошо грузовой отсек жагы бийик. Mercedes Benz Sprinter. Жылы 2008, объемы 2.2, телефон номерлері. Пассажирский. Дух скатный екен. Бұл ешігі жауы екен, көріп қойындысы. Ондай ішінде жасалған, ондай дәліні жолдарға көлчесі лайықташтырып жасалған екен. Ички сиденьялары. Басы 600 000 сом кеми бар дейт дейсиз. Mercedes Benz Bus Сапог. Комментарийде көрүүчүлөр суранган эле. Мага тартып берип атабыз сиздер үчүн. 3-9 моделде. Пассажирский экен. 1986, объемы 2.9, баасы 120 000 сом деп атат дейсиз. Анан ушунун жанында эле дагы бир Mercedes Benz Sprinter 208 моделде, дубль кабина, андай тент бортовой. Бирминг 996, объемы 2.3 турба, сейчас по турбасы 5500 доллар. Mercedes Benz гигант 814 модельде. Капталынан көрүнүшүн көрсөтүп коеюн. Сыртынан сежи эле көрүнөт. 1992, объемы 4, телефон номерлери, анын баасын 13 000 доллар деп атат дейсиз. Дагы Mercedes Benz гигант. Объемы 4. Баасы 400 000 деп атат дейсиз. Бул 609 модель. 814 кичинерак. Баасы дагы бир жолу кайталып коеюн, 400 000 сом. Дагы Mercedes Benz Sprinter. Полугрузовой экен. Я 2001, объемы 2.9, вариант пара стоит на легковой. Сейчас пойду. Басы 10 000 доллар. Телефон номерлері. Капталдан көрінуші. Дух скатный екен. Егер мен дух скатный болса дайыма айталап кетіп тұрам. Mercedes Benz гигант 711 модельде. Жылы 1991, объемы 4. Баасы 450 000 сом деп атат. Ээси Sprinter мындай бортовой дагы суранган эле. Скатный екен. Подписчиктерибиз. Порттун көрсөтүп берип коеюн. Порту чоң. Көрүп атканыңыздардай, так асты фанера же ДСП окшойт. Ээси жок экен. Свежий перегон деп жазып койуптур. Баасын билип берейин деп аттым эле. 416 моделде.
кызыккандар могу телефонго чалып өзүңүздөр дагы аракет кылып билип алсаңыздар болот баасын жана машиналар жөнүндө.